супер мультфильм желісінде өткізілген той, супер батырлар жасаған салтанатты той, жұлдызды соғыс, тақтар шайқасы сериалы мен күлше қыз секілді болғысы келген жас келін тойды ертегі желісі бойынша өткізгісі келетін жастардың идеялары ұшқыр. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шаңырақ бағдарламасы. Біз бүгін әдеттегідей еліміздегі ең ақылды, әдемі, белсенді жастарымыздың басын қостық. Тек шымылдық жасау үшін емес, жастар арасындағы мәселелерді талқыға салу үшін. Бүгін бізде ойталқы алтапқыр той жасау қарыз бен парыз. Студия қонақтарымен таныстыра кетейін. Біздің сарапшылар Серболат Асанов, қош келдіңіз. Қош көрдік. Және Ермахан Құтшанов. Алдымен сұхбат құрмас бұрын бейнесюжет кезер салайық. Үлкен той жасаған келеді болашақта. Соған талпынам. Қазір кезде той жасамай қойғанда дұрыс шығар. Той жасаған ақшаға қосып, онда мысалы өзіңе керекті зат алуға болады. Той бір күнде өтіп кетеді ғой. Өмір бойына кредитке кіріп, я қарыз алғанның несі жақсы? Ондай қаншама жаңағы қалталыларға ерем деп, әлсіздердің деген өте қатты қиындыққа ұшырап жатқан бар. Той жасаған дұрыс деп ойлаймын. Бірақ та ұлан асыл той жасап, қарызға батырудың ешқандай да қажеті жоқ менің ойымша. Ата-ана жағдайы келсе ғана жасайды. Мына заманда білмеймін, қарыз алып той жасау деген ол мен үшін бір қиямет. Той жасау керек, өйткені өзімізді тойға талайлар шақырды, енді оларға той жасап бермеу мүмкіншілігі жоқ. Шағын ғана туған туысын арасында жасаған дұрыс деп ойлаймын. Себебі жас отау үшін ең бастысы той емес, ең бастысы бақытты болған. Тойды жасап, асыра оны сілтеп, асыра шашып, ысырап қылғаның жөн жоқ деп ойлаймын. Той жасау ол әр ата-ананың өзінің баласына деген үлкен сыйлығы деп ойлаймын. Ақшасы бар адамдар жасай алады, ақшасы жоқ адамдар қарыз алып жасайды. Той жасаймыз, алла жасса. Біз отыр ғой әлі жасаған жоқпыз, біз жасаймыз, алла жасса. Құрметті көрермендер, бүгін бізде ойтапқа алтапқыр той жасау қарыз бен парыз. Студия сарапшыларымен жаңа таныстырып кеттім. Тағы да еске салайын, Серболат Асанов асаба және Ермахан Құтшанов. Ал жігіттеріміз Ардақ Елеусов және Медет Рахымбергенов және де Озат. Ал қыздарымызден таныстыратын болсам, Арай Жақұдаева, Индира Дүйсенбекова, Замира Сапар. Қош келдіңіздер. Алдымен мен сарапшыға сұрақ қойғым келеді, тойдың тізгінін ұстайтын асабаға. Жалпы бізде енді той жасау қарыз ба, парыз ба, сіздің ойыңызша? Той жасаған негізі парыз деп те ойлаймын, енді бірақ жаңағындай кредит алып, қарызға батып, ондай той қажет жоқ секілді. Той жасаған дұрыс енді, себебі әр шаңырақтың қуанышы, жастардың қуанышы, жаңағы үлкен ата әжелеріміз келмен, кейбіреулер күйеу балаларымен танысады. Сондықтан да өз ойым той жасаған дұрыс деп ойлаймын. Сізге хабарласқан той иегері қандай талаптар қояды ең алдымен? Ең алдымен жаңағы жеңіл ойындар болады ғой, сондайдан аулақ болсаңыздар дейді. Қызықты қылып өткізсеңіздер дейді. Ол бірінші орында қызықты қылып өткізсеңіздер дейді. Жаңағыдай сосын жеңіл сөздер, бір кісінің намысына тиетін әзілдер, ондайлардан аулақ болсаңыздар дейді. Қандай ойындарды алып тастаған дұрыс? Әзірге енді мен тарапымнан ондай ешқандай сын болған жоқ. Мына ойыныңыз бізге ұнамайды, осыны алып тастаңызшы деген секілді. Әзіл аз айтамын, салиқалы, салмақты той жүргіземіз. Сіздің талап қойғанда мысалы жаңа айтады ғой, той барысында бишілер болу керек, міндетті түрде бірнеше ән болу керек, әнші болу керек, тағы да жаңағы неке қиятын. Ондай дүниенің барлығы бар, бірақ оны организаторлар, ұйымдастырушылар айналысады ондаймен. Менің жұмысым тек қана тойды жүргізу, көңілді қылу. Шамамен қаншама қаражат жұмсайды той иелері? Енді бір тойды өткізу 300 мыңнан жаңағы бағдарламасы бар, жоғары қарай кете береді уже. Неке қиюы бар, асабасы бар, техникасы бар, оның бишілері бар. Соның барлығы 300 мыңнан жоғары. Бұл мейрамхананы есептемеген бе? Мейрамхананы есептемеген. Оның ішінде тәттісі бар, ол бөлек дейсіз ғой. Әрине.
Жақсы, енді қыз жігіттерімізден сұрайық. Жалпы жігіттер тарапынан той істеуге жалпы ойларыңыз қандай? Той негізі жасалған дұрыс қой. Бұл жаңағы қазақтың жаны десек те болады. Себебі бұл той дегеніміз жалпы ежелден келе жатқан, оның ішінде салт-дәстүріміз бар, әдет-ғұрпымыз бар, соның барлығын бір топқа жиыстырып, яғни алыс жақын ағайын туманын шақырып, барлығының басын қосып, сондай бір өздерінің арасында ауызбіршілікпен отырып бір тойлататын думанды мереке деп ойлаймын. Және де ол бір жағынан қыз жағынан келгенде, мысалы ақ көйлек киіп, адал жар атанып, немесе жақсы келін атануға қандай да бір қыздың арманы деп ойлаймын сол тойды. Ақ көйлек киіп. Әрине. Енді оның бәрі дұрыс қой, дегенмен де қаражат жағынан көбінесе несие алып жатады. Сол несие деген барлығын қазір құрып тұрған секілді. Бірақ енді несиесіз, мысалы маңдай термен тауып жасаған тойды да жаман той деп айтуға болмас. Себебі өзінің деңгейінде жасалған тойдың барлығы... Бірақ артынша енді шаңырақ көтергеннен кейін несие төлеумен ай сайын 5 жылға алған несиесі, оның да салдарынан ұрсып жатқан жас отбасы бар. Айтады ғой, сен неліктен несие алдың дейді? Қолдан келгенше несие алмаған дұрыс қой. Негізі исламда да ол жалпы шариғатқа қайшы келетін жаңағыдай пайызбен төлеу. Енді қазір көбінесе мен білетін жастардың арасында қаласақ, біздің егер біздің еншімізге ата анамыз беретін болса, біз тойды дүркіретіп істемей, тек шетелге барып демалып, атап қайтамыз дейді. Сол негізі дұрыс па? Менің ойымша, енді өз пікірім бойынша ол дұрыс емес. Себебі той болу керек, ол той деген қазақтың қазынасы деп бекер айтылмаған сөздер. Сіз? Иә, тәңір қасы, бәрекелді. Енді ойымша, олар көп нәрсе экономикалық сауаттылыққа байланысты сияқты. Шынымен де той жасап алып таңертең кредитпен тұрып жатқан да өте қиын, иә? Енді бұл мәселеге келген кезде ойымша ата анаға да көп нәрсе байланысты. Өйткені ол сізді өсірді, аялап, жас бар қайратын сізге арнады. Енді сол кісілердің келісімі, сол кісінің разылығына да байланысты. Және де енді мен өзім айтайын, замандастарымды көп білемін, достарымды да білемін. Мына той жасамай іші, немесе алғаш үйлерін сатып алды, немесе шетелге шығып демалып жатқан жастар да бар. Енді бір қызығы, мен жақын осы Нью-Йорк қаласында болғанда, менің досым Колин атты досым үйленді. Енді американдықтардың тойы өте қызық екен. Енді олардың тойында мысалы көп адам жиналмайды, жақын туыс, дос жаран бір 25-30 шақты ғана адам болды. Солай той жасалды, екеуі жаңағы Гавайға демалысқа кетті. Бұл енді бір жақсы бір нұсқа болуы мүмкін, бірақ менің ойымша жаңа айттық қой. Олар да бірақ біздегі сияқты туысқан жоқ қой. Иә, олар енді туыстық қатынасы мүлде бөлек. Енді мынаны байқайық, қазақ айтады ғой, той тәңір қазынасы дейді. Бір жағынан да ұлттық таным тұрғысынан тойды жасаған да дұрыс сияқты. Бірақ әр адам ойымша экономикалық өзінің жағдайына қараған дұрыс шығар. Мысалға менің ойым бұл жерде, мысалға енді біз қазақты мысалға мақтаншақ халық деп айтып жатады ғой. Бірақ енді қазіргі көзбен қарағанда егер шынымен де жағдайың болып тұрса, мысалы менің өзім жеке ойым, жағдайың болып тұрса, тойыңды дүркіретіп кәдімгідей сол ауыл болсын, ауыл қала болса қала, соны шулатып жасаған дұрыс. Егер де жағдайың болмай тұрса, оны да білмеймін енді, ол бекерден бекер арзан мақтаншақ дейді ғой енді. Бәсекеге айналып, қалтаңа қарай көсіл деген ол дәл сол сияқты. Мысалға неге бағанағы сіз айтып отырған жастар той жасамай ақ өзіміз бірге қыдырайық, немесе жер көрейік, ел көрейік деп, немесе бірге қосылып үй алайық сол ақшаға дейді да. Ол біз мысалы өскенге дейін кейбір ағаларымыз, апаларымыз айтатын еді. Мысалға біз осы 35-40 елуге келсек те әлі жерді көрген жоқ біз, осы балаң несімен деп. Негізі бір жағынан олардың да ойы солай шығар, мысалға той жасамай ақ мысалға жер көрейік, ел көрейік, содан кейін алда не күтіп тұрғанын білмейміз деген сияқты. Сондай ойы қазіргі жастардың ойы ғой. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар. Алло, сәлеметсіз бе? Жұлдыз ханым, сізге қосылғаныма өте қуаныштымын. Сіздердің бүгінгі көтеріп отырған тақырыптарыңыз өте керемет. Мынау әр ата-ананың, әр қазақтың парызы десек те болады ол той істеу бала шағасына. Бүгін өте керемет тақырыпты қозғап отырсыздар. Бұл әр ата-ана өз перзентіне үлкен той жасап, сол тойда ортада қанша адамның алдында, халықтың алдында қанша адамның тілегін тыңдап тұруы өте керемет. Алла бұйырса, мен де шалама той істеймін. Құдай қаласа, той деген үлкен бір қазынаның бірі дейді ғой.
көпшіліктен той жеп, тойға барғаннан кейін көпшілікке той беру ол бізге өте керемет нәрсе. Сондықтан да анау сіздердің бүгінгі бағдарламаларыңыз өте керемет, тамаша. Осы студияға келген кісілерге де рахмет, осы студияны ашқан сізге де рахмет, Жұлдыз ханым. Мен күнде рахмет пікіріңізге. Шаңырақ бағдарламасын тоқтатпай іздей көретін көрермендеріңіздің бірімін. Рахмет. Құрметті көрермен, сіздің жаңағы пікіріңіз де дұрыс. Ол ата-ананың негізі баласына деген ол парызы деп біледі. Негізі елімізде жасы 25-тен жоғары бойдақтар саны 4 миллионға жетті. А мамандар соңғы жылдары отбасын құрған жасы 25-ке дейінгі жастардың саны 6 есеге төмендеп кетті деп дабыл қағып отыр. Сондықтан сіз бар, біз бар, үлкендер үй болуға шақыруымыз керек бұл жастарды. Ал біз бейнесюжетті тамашалайық. Мен кеше керемет той көйлегін көрдім. Бар жоғы 3000 ақ доллар тұрады, соны маған алып берші. Жаным, оны қайтесің? Одан да көйлекті жалға алайық. Тұрсынбек қабатыпты шақырайық. Тұрсынбек не алғыс? Біздің өзіміздің досымыз Аян бар, мен Аянды алайық. Ол мүлде танымал емес қой. Мен тауып қойған шақыру билеттім. Жаңа үлгідегі алтын түстес шақыру билет. Соны аламыз ғой, ә? Шақыру билетімізді электронды түрде жасайық. Мен ең үлкен зәулім сарайдай бір мейрамхана тауып қойдым. Іші әдемі, жақсы безендірілген, адам басына бар болғаны 5000 теңге. Соны алайық. Ол артық шығындалып біреуден қарыз алып жасаған той, оның берекесі болмайды. Сондықтан да жаным, сен де түсініксіз қара. Маған мұндай тойдың керегі жоқ онда. Ой, жаным, саған түкте жақпайды екен. Қойшы. Қыздар тарапынан осындай көп талаптар бола ма, қыздар? Арай, сізден бастасақ. Негізі, мен өз басым кредит алуға қарсымын. Той жасауға қарсы емеспін әрине. Бірақ ол өз мүмкіндігінше жағдайына байланысты. Сонша бір жұлдыздарды шақырып дегендей, ондай той жасаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Егер мен негізі өз басым бұрын кредит алатынмын. Өзім ұялы телефонды да кредит алған. Бірақ мен оны 3 айға бөліп төлеу алдым, процентсіз төлеу үшін. Одан кейін мен бізде бір... Қанша жыл төледіңіз оны? 3 ай төледім. 3 ай төледіңіз. Негізі бұрын Роберт Киосаки деген кісінің бір кітабын оққан, мына «Богатый папа, бедный папа» деп айтады ғой. Сол кітапта ол кісі жазды, кредит алуға болады депті. Кредиттің екі түрі бар. Жақсы және жаман түрі деп жазған. Енді жаман түрі дегеніміз ол бір күндік рахат үшін... сондан кредит алсаң, бұл жаман дейді. Ал жақсы түрі, егер сен бизнес бастауға алсаң, біз елімізде көп қой, микрокредитование дегендер, көп деген программалар бойынша алуға болады. Өйткені сен білесің, келешекте пайда тауып, оны жабалатынды. Және де мен өз басым жеке қарсымын кредит алуға. Өйткені отбасылық өмірін кредиттен басталады. Кредит төлеуден басталады. Қыздар көп ойлану керек деймін, өйткені. Жоқ, енді арай жаңа біздің бейнесюжетті қыздың талабын көрсетсе, танымал адамды тойына шақыру. Енді сіз өзіңіз той көйлегін кигіңіз келмей ме? Жоқ, той көйлегін кигім келеді әрине. Ол маңызды болу керек па? Бағасы? Бағасы маңызды емес. Өзіне ұнаса болды. Ұнаса ол, мысалы, маған ол асыға қымбат. Өзіңіз тігуге дайынсыз ба? Егер жігітіңіздің қаражаты жетпей жатса. Дайын ба? Дайын ба? Ара айтпақшы жаңа айтып жатыр ғой. Шындық айтып. Отбасылық өмір кредиттен басталған дұрыс емес, ондайды өз басым қаламайым деп. Ол біріншіден дұрыс арайдыке, ал екінші шетінен ол жаңадан бастау жатқан, қадам бастау жатқан отбасыға емес, ол жаңа қыздың, я болмаса жігіттің ата-анасына үлкен жүк болады да, былай қарап тұрған кезде. Солар келешекте ел жұрт үшін деп, туысқан үшін деп бүкіл жаңағы кредитті алып, керемет дабырлы той жасап береді, артынан соны 10 жыл болсын, 15 жыл болсын, соны төлеп отырады. Жоқ, несие деп жатсыздар қазірге. Мен айтып жатқан сіздерге жаңағыда бейнесюжетте жігіттеріңіздің жаңағы қалтасы көтермейді дерлік. Сіздер солындай кезде не істейсіздер? Қалай шығасыздар? Қалтасы көтермесе? Мысалы, менің анамның той көйлегі бар. Кие саласың ба десе?
Әрине болады қысқартып киюге. Қазір сатып алу міндет емес қой, көйлекті әртүрлі жаңағы арендаға береді ғой көйлекті, мысалы жақсы көйлекті әртүрлі бағада, қолжетімді бағада алуға болады. Жарайды, сіз оны сатып алдыңыз, иә, ең аз дегенде 300 мыңға деп атып 400 мыңға сатып аласыз. Сіз оны бір рет қана киесіз, одан кейін ол қалады. Оның орнына жаңағыдай арендаға алып бір білмеймін енді 50 мыңға табуға болатын шығар кем дегенде, жақсы бір көйлек тауып соны кимеске. Неге? Енді жалға алғаннан кейін оны кім киеді? Білмейсіз ғой. Қазір химчистка деген нәрсе бар ғой, тазартып кет. Сіз оны біреудің шешіп алғанын кимейсіз ғой. Сіз оны тазартып аласыз. Ырымшыл қыздар болады. Ырымға сенбеу керек. Онда арзанырақ көйлек сатып алсаң жаңадан болды. Енді бір шетінен енді өтірік болып кететін шығар, ондай жағдайға келген кезде көйлек алмай ақ қоямын, я болмаса анасын беріп тұрған көйлегін кие саламын деген. Енді менің тарапымнан өз басым жауап берейін, маған өтірік болып кетеді олай жауап берген. Бірақ енді қалта көтермей тұрса, жағдай соған тіреліп келіп тұрса, басқа амал жоқ болса, онда киюге болады деп ойлаймын. Ал енді возможность. Тойды не үшін жасайды, соны айтыңыздар. Мен негізі ол той деген жаңа айтты ғой, ол қазақтың құндылығы, байлығы деп. Мен оған келсем, ол ата-ананың, яғни туыстардың, достарының, яғни барлық таныстарының жаңағы ортасындағы парызы. Яғни әрбір ата-ана өзінің ұлының қияға, қызының ұяға қонғанын қалай, дұрыс па? Сол себепті той жасаған ол міндет, ол яғни міндет емес, ол парыз. Яғни ол сол той арқылы ол жаңағы жарайды, ол кредитке алынсын, кредитке алынбасын, бірақ ата-ананың мойнындағы жүк түседі той жасаған кезде. Просто мүмкін, өз мүмкіндігінше ғана қолдансын да оны. Мысалы менде өзімнің танысым бар, кешірім сендері, танысым бар, иә, ол кісіні қарапайым отбасынан шыққан, бірақ оның достары көп. Мысалы біреуі лимузинді жалға беруде жұмыс істейді, иә, оған скидкамен лимузинді береді. Біреуі әншілермен жақсы қарым қатынасты, әншілерді шақырады. Сонда олар үнемдеп тойды жақсы деңгейде, жоғары деңгейде. Жоқ, мысалы бар ғой, той жасағанда ата-ана ғана емес қой, қазақта не көп, туыс көп. Яғни ол тек қана сол ата-ана ғана емес, оның туыстары жабыла көмектеседі. Енді басқалар, біздің отбасымызда солай, яғни біздің үйде жаңағы той болады ма, барлық жан жақтағы туыстарымыз жиналады. Тек қана туыстар емес, дос жарандар, ата-анамыздың жақын деген жиналып, яғни көмектесіп, көтеріп жібереді. Мысалы, әрбір үйде ойлаймын, жаңа әнші шақыру керек деп жатсыздар ғой. Әрбір үйде ойлаймын, әркімнің інісі бар, жаңағы сіңілдері бар, би-би дейтін ән айтатын. Неге солай көтермеске? Иә, себебі менің өзімнің ағамның тойы болды. Жаңағы той кезінде өзімнің інім жаңағы өлеңін де айтты, жаңағыдай достары болды, соларды шақырып жұмыла жаңағы көтеріп жіберді. Және де индер айтылғанына қосыламын, өйткені біздің отбасымызда да былайша айтқанда бұл черная касса деуге бола ма, болмай ма? Өйткені бір той болса барлығы қосылып ақшалай жинап береді. Ой, кезек саған келген кезде бәрі қосылып жинап береді. Қайтару керек қой. Енді сіздердің қуаныштарыңызда, сіздердің тойларыңызда сырттан әнші шақырмай, өздеріңіздің туыстарыңыздың арасынан әншілер болады десе? Әрине, болады. Қарсы емессіздер? Қарсы емеспіз. Жаңағы енді той өз-өзін жауады деп жатсыз ғой. Ал жаппай қалған жағдайда не болады? Вот, сол кезде өмір бойы кредит төледі. Неге өмір бойы кредитті дейді ол? Жоқ, әркім көрпене қарай көсілдейді ғой. Мысалы, сіз той жасағанда сіз айтпайсыз ғой ата-анаңызға, мен бүгін барамын да ертең той жасаймын демейсіздер. Ол бір жыл болын кем дегенде, яғни ер адам өзі жаңағындай есіне қашан үйленетінін біледі ғой. Мысалы, ол тойға 2 жыл бұрын дайындалады. Мысалы, алдын ала жұмысын істейді, ақшасын экономдайды, сол тойға жинайды. Әке шешесін де олар жаңағы кішкентай кезінен ол ойындағы нәрсе, яғни ұлына той жасап беру, қызын ұзату деген, яғни олар жинап тереді. Яғни ол бір күнде болатын нәрсе емес, ол қаншама жылдан келе жиналып келе жатқан нәрселер. Жоқ, бөлек, ал егер қыз болатын болса, ұзатылып жатқан кезде мысалы кредитті қалай ала ма, алмай ма? Жоқ, оны енді қазір ұзату тойдың да неше түрлісі бар. Ұзату тойдың өзінің қаншама. Бірақ қараңыздар, қыздар қазір айтып жатыр, күшті айтқанда енді бәріне қатырып отыр, осыдан артық адам жоқ. Сіздер не айтасыздар? Мен ойлаймын, мысалға негізі шын мәнінде қыздардың бәрі осындай ма? Жоқ, біз негізі кейде жігіттер де қыздар да мысалы осындай бір қоғамдық жерге барғанда, мысалы эфирге шыққанда болсын, радиоға барған кезде бір бізден артық адам болмайды ғой. Жоқ, мен өйтпеймін, бүйтпеймін негізі. Бірақ жоқ, шынымен де сондай шығар. Мен бұл қыздарды танымаймын, Замира деген қыздан басқа. Ол қыз шын айтып отыр. Бұл мысалға, бірақ менің ойым бана той жасау керек пе, керек емес пе деген сияқты айтып отыр. Ол қаншама пікір айтылды. Бізде негізі қазақтың жақсы жағы да, бір жаман жағы да, бұл негізі ұят қой. Ұят болады дейміз де, мысалы әкең айтасың, әке мысалы осылай
жасамай қойса қалай болады, лучше бір мысалға Қазақстанда жұмыс жасап отырмын, лучше болады. Туған туысын бетіне қалай қарайды дейді ғой. Вот сол, бізде де мысалға жақсы кішкентай қылып жасайық дейміз де, мысалға осы миллион, 2 миллионның айналасында деп алайық мысалға. Содан кейін тағы бір деме керек болып шығып қалады. Енді жасап атқаннан кейін бір жасайын дейді де, тағы да алады мысалы 500 мың, 500 мың миллион, сөйтіп 4-5 миллион шығып кетеді. Бізді негізі өрге шығаратын да, керісінше тартатын да, ұят деген сөз де негізі. Кешіңіздер, мына жерде айтып кетсем, енді жаңа Жұлдыз ханым да статистика айтып кетті ғой. 6 миллионнан миллиондай адам бар, бойдақ 23 жастан асқан. Біздің қазақтарда стереотип бар. Мен достарымды айтатын да, мен той жасауым керек, тойға дайындалып жүрмін, ақша жинауым керек, мен тойым жай өтпеу керек дейді. Осындай стереотиптер, жалған стереотиптер үлкенбей, бойдақтар жасының ұзарып кетуіне әсер етіп жатыр, иә? Негізі Серік Киркегордың айтатыны бар, критикалық жағдайларда мораль іске аспайды деп. Осындай жағдайлардың мүмкін осындай бір ұят деген нәрсені қарамағанда дұрыс шығар. Енді бір мәселе бар, енді мен айтқым келеді, бұл енді тойға да қатысты болуы мүмкін, тойдың өту табиғатына да қатысты болуы мүмкін. Енді қараңыздар, мысалы мен қазір тойға барсам, иә? Тойға барамын, 3-4 сағат тұрамын, ана қатты шыққан музыка, кейбір асабан, кейбір асабалардың арзан әзіліне мысалы басым ауырып шығады. Мысалы ондай той болса, маған мындай той керек дейміз. Әрине, әрине, өте дұрыс. Жоғарыталғанмен енді асабаны таңдау керек қой, иә? Жақсы, құрметті қонақтар, шағын жарнамадан кейін қайта студиямызға ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңадан қосылған көрермендерге армысыздар дейміз, бұл шаңырақ бағдарламасы. Бізге хабарласқан көрермен бар. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен Ақтөбе облысынан хабарласып тұрмын, өз ойымды айтып өтсем деп едім. Жақсы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен үйдің кенжесі бар, зейнеткер. Кейде әңгіме үстінде балам үйленбейсің бе деп сұрайды. Сол кезде жасыңыз нешеде? Әңгімеден қашқақтаймын, 24-те жасым. Неліктен қашқақтайсыз? Себебі әке шешем зейнеткер болғандықтан бергісі келеді ғой. Ондай қаражат жоқ екен білемін үйде. Ал той жасау үшін кем дегенде 2 миллиондай ақша болу керек. Өзім тұрақты жұмысым жоқ. Бірақ өзім ойлайтыным, егер сүйген қызым келісетін болса, некеге қанығып отырып, бара-бара уақыт деген кезде, қаражат жеткен кезде той жасауға болады деп ойлаймын. Бірге жетемін дейсіз ғой. Қазір жүріп жүрген сүйіктіңіз жоқ па? Қызыңыз жоқ па? Қызым, сөйлесіп жүрген қызым бар, бірақ ол той болғанын қалайды, жақсы болғанын қалайды. Демек, сүйгеніңіз ол жақсы жерден ғой. Солай ма? Иә, енді ортаңғы семьядан, қаражатты жақсы семьядан. Сіз бәрін айтып түсіндірдіңіз ол қызға негізі, иә? Толық әлі сөйлескен жоқпыз, бірақ кейде сөз арасында айтып қалатынымыз бар. Некеге ғана отырып, өмірлік көрейді деген сияқты. Неге қазір мысалы тойды бірден жасамай ақ, алдымен некеге отырып, содан кейін бірге жетістіктерге жетіп, 1-2 жылдан кейін той жасауға да болады ғой. Сол жайлы ашық сөйлескен жоқсыз ба? Сол ашық сөйлескен жоқпын, бірақ қыз ол жағына көп қазір келісе қоймайтын сияқты менің ойымша. Неге сіз солай өзіңізге? Бірақ ойым бар. Олай айтуға болмайды ғой, қыз деген бәрібір де түсінеді, ашық әңгіменің барысында қыз деген міндетті түрде сізді түсінеді, егер ол сізді сүйсе. Жақсы, құрметті көрермен, хабарласып ойыңызбен бөліскеніңіз үшін алғысымыз айтамыз. Соңғы кездері жігіттер қыздарды таңғалдырудан жарысқа түскен сияқты, үйлену туралы ұсынысты неше түрлі формада жасайды. Жардың қасында, мұхит жағасында, үлкен үңгірдің ішінде, қызда тағысын тағы өте көп. Жігіт әрдайым сүйгеніне ақ көйлек кигізуді қалайды. Біз сюжетті тамашалайық. Иә, Жансай, біз отбасын құруға бел шештік. Сен маған той көйлектерін жіберген бе едің? Жарайды, рахмет жаным, қас көрейін. Шат көлімде, шат көлімде, ән салайық, би билейік, би билейік. Жарықтасын шаттығынды, шаттығынды. Жан, қалайсың? Сәлем, Жан. Менде бір қуанышты жаңалық бар. Иә, айта ғой. 2 күннен кейін неке қию куәлігіміз дайын болады. Солай ма? Иә, сол кешінде кішігірім бір дастархан аясында ата-анамызбен бірге отырсақ деген ой болған. Әрине.
біз бақытты боламыз. Бас той қатты маңыз емес деп ойлаймын. Иә. Басы бір бірімізді сүйеміз ғой. Жақсы. Жаным, сен маған бір фото көрсетсең деп едің ғой? Ату, маңыз емес, ештеңе емес. Құрметті қонақтар, қыздар әсіресе, міне жаңа сюжетте айтылып кетті ақ көйлек мәселесі. Жаңада талқылап кеттік, жаңада мен жарнама барысында айтып кеттім, я өзім жайлы. Менің жалпы ақ көйлегімнің бас аяғы 40 мың теңге болған. Мен үшін ол маңызды болған жоқ, қымбаттылығы мен үшін оның көйлектің дизайны әдемі болды. Оны кейіннен мен өзім басқаша кішкене безендіру, я гүл қостым, басқа және де безендірумен кішкентай шағын қосып басқаша көйлекті шығардым. Дегенмен де солай да істеуге болады. Менің ойыммен келісесіздер ме? Келісемін. Енді 300 мың теңгеге алып жатқан көйлектерді мен қазір қарап отырып, менің көйлегіммен әдемі емес деп есептеймін. Менің қазір сол көйлегімді қанша қыздар сұрайды, қанша туыстар сұрайды, көйлегімді бізге бересің бе деп, сенің жолыңды берсін. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, ырымшыл жаңа қыздар да болады деп. Жалпы қалай пікірлеріңіз өздеріңіздің? Мен ойлаймын, тойда әрбір қыздың арманы ғой ақ көйлек кию. Сол себепті кигені дұрыс деп ойлаймын. Кредит алып көйлек алсын деп ол көйлек алу үшін, көйлекті алу үшін енді кредит алмайды ғой. Жарайды, жаңағы тойды жасауына, столға, жаңағы жабдықтарға алсын кредитін. Бірақ мен ойлаймын, тойды жаңағы мен ең қымбатты көйлек алсын демеймін. Ақ көйлек, мен ойлаймын, ақ көйлектегі әрбір қыз, әрбір жаңағы қалыңдық ол әдемі деп ойлаймын. Қыздарға бір сұрақ қойсам. Көйлек қымбат емес, қымбатты болу керек сен үшін. Бүкіл Қазақстан қарап отыр, қыздар да қарап отыр. Енді 50 мыңның көйлегі тұрған кезде 300 мыңның көйлегін алам дейтін қыздарға не айтасыздар? Сұрақ. 50 мың деген баға жоқ сияқты ғой. Неге жоқ? Неге жоқ? Неге жоқ? Прокатқа алсаң. Десе бар ол, ондай көйлектер бар. Енді сондай мысал ретінде айтып отыр. Тек қана ол жаңағы 300 мың деп жоғары көйлектер, олар қалай айтсам, бренд көйлектер деп жатамыз. Француз, итальяндық көйлек деп жатамыз. Бірақ түбі қайдан шыққанын бәрімізді білеміз. Тек қана бізді алдап қана сатады. Этикет кісі. Мен жаңағы бір қағазына жазылып қояды. Жаңағы француз көйлегі, жаңағы итальяндық деп қана алдап қояды. Ал түбі бәріміз білеміз қайдан шығатынын. Жаңағы айтпақшы 50 мың көйлек. 50 мың, 60 мың сондай бағада көйлектер жеткілікті. Жұлдыз ханым да айтып отыр ғой, жай көйлекті, қарапайым көйлекті безендіру арқылы 300 мың, 400 мыңның көйлегі сияқты қылып келтіруге де болады. Онда сол? Жоқ, иә, мен ол үшін жаңағы көйлек үшін несие алсын демеймін. Жаңа той жасасын, яғни той болғаны дұрыс, яғни ол жерде туыстар бір бірімен көріседі, қарым қатынас одан сайын нығая түседі, достықтар одан сайын арта түседі. Сол себепті мен той болғанды жасау керек деп ойлайсыз, иә? Жоқ, дүркіретіп емес. Жоқ, онда әркім өзінің жаңағы қарайды ғой, жасасын. Қазіргі негізі тойда ол столдың жабдығы, яғни сырты жылтырағаны маңызды емес. Тойда қаншама тілек айтылады, ол тілектер періштенің құлағына шалынады. Ол тілекті үшін маңызды емес. Сіз өзіңіз сөзіңізге өзіңіз кешіріңізші, қарсылық кетіп тұрсыз. Егер маңызды емес болса, онда несіне той жасайды ол? Мысалға жылтырағаны, столдағы тұрған жаңағы тамақтар маңызды емес. Қыздар қараңыздар, келген туыстардың ойы маңызды шығар, тілектері маңызды, жаңағы үлкен ата әжелер. Онда маңызды емес болса, жаңа қарапайым болса, менің айтқым келеді. Онда сіз нақты анықтаңызшы, сіз қайсысын жасайсыз? Жоқ, мен той жасасын ба, жасамасын ба? Жоқ, той жасасын деп жатыр мен. Бірақ әркім кредит алмай жасасын ба? Тыңдасаңызшы енді. Той жасасын деп жатырмын, бірақ әркім өзінің көрпесіне қарай көсілсін деп жатырмын. Қазір той жасау ол, яғни столдағы, яғни дастархандағы тұрған тәтті тағамдармен есептелмейді. Ол той екі жастың бақыты, яғни ата-ананың парызы болып есептеледі. Еңбегі. Иә, еңбегі болып есептеледі. Мысалы, сіз тойға барғанда сіз оны жаңағы қаншалықты безендірілгеніне, жаңағы қаншалықты ақша кеткеніне қарамайсыз ғой. Сіз тойға не үшін барасыз? Мысалы, бақыт тілеп барасыз. Соны мақсатта мен жасасын деп жатырмын. Жақсы, енді кішкене біз жаңа сюжеттен ауытқып кеттік. Жігіттер, жалпы қыздарыңызға, қалыңдықтарыңызға, жарларыңызға көйлек қандай көйлек алып берасыз? Мабрат жауап берсінші. Мен ұнағанына қарай өзім алсын деп айтамын, енді өзі ұнап жатса. Қаражатқа қарай. Қаражатқа қарай. Ал сіздің қаражатқа қарай? Жоқ, қалтам көтергеніне қарай айтамын ғой енді оған.
Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар, пікірін білдіремін деп. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз сізді. Түркістан облысы, Түркуас ауданы, Балықты ауылы деген жерден хабарласып тұрған едім сіздің бағдарламаларыңызды көріп. Өте қуаныштымыз. Менің ойым айтар, қыздарды, қыздың арманы ақ көйлек кию, жігіттің арманы қыздай алу дейді. А бірақ мен тұрмысқа шыққаныма 6 жыл болды. Мен ата-анам өзімнің ұзатқан кезде ақ көйлек кигізіп, ұзатып, той жасап берді. Мен тұрмысқа шыққаннан кейін, тұрмысқа шыққан жерімнің, жігітім өзімнің сүйген жарымның той істеп беруге жағдайы болмады. Мен ол кісіге той істеп бер маған деген ешқандай енді талап қойған жоқпын. Мен бақыттымын. О, керемет. Бақытты болыңыздар. Мен өте бақыттымын. Демек, тек некеңізді ғана қидыңыздар. Мен 25 жасымда тұрмысқа шыққам. Некелеріңізді қидыңыздар болды, иә? Некелерімізді қиып, қазақы түрде ауылда, Түркібас ауданы, Балықты ауыл деген ауылды жер. Өзім Шымкентте 9-шы микроайында тұрғам, 25 жыл оқығам. Білімім бар дейсіз ғой. Жақсы, рахмет, той үшін ұрыспай, міне тату тәтті отбасын құрып кеткендер де бар екен. Жақсы, біз шағын жарнамаға үзілейік, одан кейін студиямызға қайта ораламыз. Ардамыз қосулы болсын. Көрермендеріміздің пікірін тыңдай отырайық. Алло, хабарласып тұрған бізге кім екен? Алло. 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 Айта берейін ба? Айта беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз бе? Өзім бір ойымды қосылым деп айтынғы отыр. Ата-ана ретінде. Мысалы айтам, мен Тараздан звондап тұрмын, есімім Айбек. Мынау жастарға, қыз мен балаға ешқандай кінә тартып болмайды. Олар ойланып, анау переживать етпеу керек. Тойға кредит алу деген білмеймін ол деген. Мен қарсымын кредит алуға. Оған ата-ана мен әке шешенің парызы алдын ала дайындалу керек. Олар да ата-ана болады, олар да дайындалады болашақта өзінің кейінгі өміріне. Мысалы айтсақ, жақсы ата-ана мен әке шешелер жақсы араласу керек, ағайындармен, туған туысқандармен, алыс-берісі мықты болу керек. Сол кезде оң қолымыздан бірі сол қолымыз олар тойды көтеретін солар, ағайындар, құдағайларымыз, білдіңіз бе? Сондай, күр-күр болып, ішкінмен араласып біздің қане тойды көтермейді, сонымен кредитке түсетін болсын. Ал бәріңе сәттілік, ата-аналарыңа сәттілік. Рахмет аға. Аға, кеңесіңізге алғыс айтамыз. Отандастарымыз рахаттанып демалатын ең көп сұранысқа ие елдер тізімі ол Түркия, Таиланд, Біріккен Араб Әмірлігі, Үндістан және Мысыр. 7 күндік демалыстың құны орта есеппен 150-250 мың теңгені құрайды. Көпшілікке қол жетімді, ал тойдан бас тартып, трендке сай ел аралап, жер тану соңғы кездері кеңінен тарап келе ме? Біз сюжетке зер салайық. Иә, біздің тур агенттікте дәл қазір науқан болып жатыр. Сіз бір айдың ішінде бірден үш мемлекетке 2 миллионға бара аласыз. Жарайды онда, келістік. Алмам. Пап, айта беріңіздер. Әй балам, енді біз бәрін қатырып қойдық. Ресторан да дайын, асаба да дайын. Ең тек әншілерді ғана табу керек, сол енді иә. Жоқ, оны түсінемін. Ол ақша не дейсіздер, оның бәрін шашып. Мен қазір тур агенттіктен келіп отырмын, осы ақшаға шетелге келініңізбен бірге балайына барайын деп жатырмын. Той жасағым келіп тұрған жоқ шын керек. Жаңа біз жарнама кезінде осы талқылаған болатынбыз. Жігіттер, сіздердің көзқарастарыңыз. Жалпы негізі тойды кім үшін жасау керек? Тойды енді мысалға әкенің достары бар, олар мысалға өзінің құрдасының баласын, енді баласындай баламыз ғой біз дегенде. Солар үшін мысалға жасайды.
немесе сен қаншама туысқандарың бар, нағашыларың бар. Мысалға менің өзім жеке басымды алатын болсам, менің тойымды күтіп жүрген достарым, туысқандарым көп. Мысалға мен той жасамаймын деп айтатын болсам, бітті мен. Мен дейтін уже болды, қайтсам бот. Араласпай кетеміз сонда. Араласпай кетпейді, просто енді олар мен жақсы көргендіктен сонда не істейді ғой, маған тойыңа келіп қуанып. Мысалға менің тойда жалпы сен туралы кішкентай кезінде қызықты оқиғаларды айтады. Соны саған тілек арнағысы келеді деген сияқты. Ал енді бағанағыдай шетелге кеткен, кетелге кетіп жатқан мысалға бауырларымызды, олардың да таңдауын негізі сыйлаған дұрыс. Себебі ол әркімнің өз қалауы, әркімнің өзінің өмірі бар. Осы уақытқа дейін қалай келгенін біз білмейміз мысалға. Мысалға мен де 20 жасымда егер үйленіп кететін болсам, или 18 жасымда, может кім біледі, дәл сол сияқты кетіп қалар едім. Ал қазір менің той жасау мысалға мен үшін міндет, потому что менің тойымды күтіп жүргендер көп. Мен де мысалы достарым тойына бардым, олар да мен үйлен, осы сенің тойыңа барам деп менің тойымды күтіп жүргендер көп. Қазір қаражат жинап жүрсіз ба? Иә. Тойға ма, жоқ әлде балайына ма? Жоқ, балайына емес, тойға. Алдымен тойға. Мен той, мен себебі мен шетелді көрдім, не істедім. Бірақ әйелім енді үйленіп жатса, міндетті түрде уәде беремін, бұйырса бар. Медет мырза, жаңа бір сұрақ қояйын. Сіз айттыңыз ғой, анау шетелге барып демалып кеткенді құптайым деп, иә? Енді өзіңіз, енді өзіңіз көз алдыңызға елестетіп көріңіз, өзіңіз тойыңыз. Сіз той жасамай, мен шетелге барып демаламын, сол тойдың ақшасына, сол жинаған ақшама. Тойдың ақшасы енді 4 миллион, 5 миллион болса, мысалға да, мысалға жаңа солай болды сюжетте. Шетелге барып демаласыз, тойыңыз болмайды. Енді барша қонақтар қандай сезімде болады? Сіздің ата-анаңыз не ойлайды мысалға? Біз енді сонда қонақтар үшін өмір сүрмейміз ғой деген. Біз енді тойды кім үшін жасайсыз? Мен мысалы мен өзім жеке басымда айтып отырмын. Мен потому что осы уақытқа дейін көрген өмірім басқаша. Ал мысалы шетелге кетіп отқан адамдардың өмірі басқаша. Мысалға жақсы шетелге той жасамайық, шетелге бармайық. Мысалы екі жақ қосылып ұялады. Онда неге құптамасқа? Ол өте дұрыс. Ол енді ұялса өте дұрыс. Себебі екі жастың ертеңгі өмірі, ертең алдағы өмірі өте жақсы болады ұялатын болса. Қазір ең үлкен басты мәселе сол баспана мәселесі. Мен енді кешіріңіз, мен өз ойымды қосып кетсем болмай, Медет мырзаға. Медет мырза, сіз жаңа ғана өзіңіз айттыңыз, дәл қазір ғана менің тойымды күтіп жүрген туысқандарым да көп, достарым да көп, мен той жасамасам болмайды дедіңіз. Ал енді келіп кісі сізге сұрақ қойды, қарама қайшы, ондай жағдайда не істейсіз? Шетелге барып демаласыз ба, тойды жасамауға құптайсыз ба дегенде тағы да жоқ, иә, өз сөзіңізге қарсы шығып, той жасамай ақ қоямын деген сияқтыға келтіріп отырсыз да. Сонда біз қалай түсінеміз? Пример деп мысалға жоқ, енді менің жоқ, ол сіздің өз позицияңыз болу керек, өз ойыңыз болу керек. Сіз ана кісі, иә, менде сұрақтың мәселесі мынандай болды. Мысалға сондай жаңағы шетелге барып демалған жаңағы екі жас бар ғой, солардың туыстары қандай сезімде болады екен, ата-анасы не ойлайды екен, қалай болады екен? Той жасамай шетелге барып жай ғана демалып келді, болды. Кешіріңіз, сонда сіздің айтуыңыз бойынша жиналған ақша арқылы ма? Олар тойға берсе ол жиналатын ақша ғой. Мысалы ол тойға жұмсалады. Жоқ, шетелге барғанда қаражат ол аз кетеді ғой. Иә, қаражат. Ең көп дегенде ол 500 мың, 600 мың шығарады. Тойдың шығыны көп болады. Өзіңіздің қаражатыңызды айтып тұрсыз, иә, бұл кезде. Жігіттер, қыздар, былай ғой. Мысалға сіздің болашақ күйеуіңіз той жасамайық, давай шетелге барып демалып келейік дейді. Енді мысалға жігіт ретінде сіз солай айтып жатсыз болашақ жұбайыңызға. Енді сіздің туыстарыңыз, ата-аналарыңыз той жасалмаса, ертең қалай болады деген, просто қандай сезімде болады ол кісілер? Қандай ойда болады? Шетелге барғаннан гөрі той жасаған жақсы. Арзан болса да, қандай болса да той жасаған дұрыс. Иә. Сіз себебі жаңа бірінші сөзіңізде мен той жасаймын, мен шетелге барғаннан гөрі себебі менің тойымда мысалға билегісі келетіндер, мысалға осылай менің қуанышыммен бөліскісі келетін, мен жақсы көретін достар көп деп отырмын. Қоса кетейінші, міне сіз бүйтіп айттыңыз, иә, мен той жасамасам болмайды, туған туысқандар күтіп жүрген жора жолдастар көп дедіңіз. Енді сіз тұрмыңызға екінші сұрақ қойдыңыз, ал егер сонда сіз туыстың мнениесі керек емес дедіңіз, шетелге барып демалып келу вариант болса қалай қарайсыз дегенде, туысқандар үшін өмір сүрмейміз ғой дедіңіз, сонда қалай біз қалай түсінеміз? Сіз қай жақсы сонда, той жасау ма, жасамау ма? Мен өзім жағдайымда, мен мысалы тебе ол туысқандарым мен үшін маңызды. Мысалы мен үшін туысқандарымның, достарымның мен үшін маңызды. Себебі олар мен жақсы көреді, мен оларды жақсы көремін. Бірақ ол айтты, сіз басқа адам, бұдан бөлек деді де, сіз мысалы осындай жағдай болып жатса не істер едіңіз деп тұрмын. Жақсы, сізге сұрақ, егер қаражат жетпей жатса тойыңызға кредит аласыз? Аламын. Аласыз, иә? Онда сіз кредит алып үлкен той жасаған дұрыс деп ойлайсыз? Үлкен болмаса да менің ең бастысы, мен жақсы көретін достарым,
туысқандарым болса, өз ортамды шақырамын. Өз ортамда ешқандай мысалы шетелден анай қазақстандық мысалы көп шығын келтіріп, ондай іштен керек емес. Енді бір ғана бір дүркіретіп жасаймын дейді да, мысалы. Қазір бәрі бір-бірінен асып тойды соңғы қазір бәсекеге айналып жатыр. Тойды дүркіретіп жасаймын дейді да, ар жағы ысырап шылдыққа салынып кетіп жатыр да. Ол уақыт ысырабы бар, жаңағы асабаны жалдауы бар, иә, әншілерді шақырту бар, барлығы шығынға жаңағыдай қаржыға әкеп тіреліп қалады да. Сол себепті кредитті иә, ол ондай кезде бәсекеден туындайды. Неге ананың баласының тойы мындай болып өтті, біз неге мына әншіні шақырмасқа деген сияқты. Мысалы асабаларды, жұлдыздарды іздеп жаңағыдай жарқырап тұрған қазір көрініп жүрген сондай адамдар істейді. Ал мысалы жалпы қарапайым мысалы ауылда жүрген, немесе мына қазір жыршы, термешілер болсын, айтыскер ақындар болсын, нағыз мына әдебиет мамандары, тарих мамандарының ақындарын барлығын алып келіп той басқартқысы, оларда тойда әлдеқайда арзан, әлдеқайда саналы өткізеді. Мына Досбол шешеннен сұраған кезде қол бастау қиын ба, жол бастау қиын ба деген кезде, қол бастау қиын емес, көк найзалы ерің болса жол бастау қиын емес, соңына ерген елің болса барлығына сөз бастау қиын дейді. Сол себепті ең бірінші тойдағы мына уақыттың ысырабы, мына кешігіп келетін, ол біздің менталитетімізге сіңіп кеткен нәрсе. Және екінші жаңағы асабалардың, кез келген асабаны бағасына ойбай көзге көрінсе болды, соның бағасы қанша, соның барлығын шығынданып, соның бәрін әншілерді шақырып, болмаса жаңағы өзіміздің дәстүріміз бойынша, негізі ұлттық дәстүріміз ежелден қалыптасқан, той деген ол жерде жаңағы сол тойға келген адамдардың арасында көңіл көтеру, манағы айтып кеткендей тойдың арасындағы бақ сынап, өнерлерін тамашалап, солардың сондай болып өткізген негізі жөн. Ал қазіргі кезде олай емес. Қазіргі кезде эстрада жұлдыздары, қымбат жұлдыздар сахнада сайрайды. Ал ана Тұрсынбек Қабат әзілмен де айтты ғой кезінде, домбырашылар жаңағы халық фольклорный ансамбль табалдықта отырғызып қойып, соларға неге сол табалдықта отырған адам үстіне тағы да бір 20,000 қосып берді, сахнаға шығарып тойдың үстінде тартқызды. Ол бірақ ана жерде эстрада тұрған. Жақсы, Ардақ мырза, сөзіңіз аузыңызда, біз шағын жарнамаға үзілейік, сосын қайтып ораламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрған едім. Жасым 26-да, осыдан 3 жыл бұрын тұрмысқа шыққан болатынмын. Мен біріншіден жаңағы тойды кім үшін, не үшін жасау керек деген сұраққа өз пікірімді айта кетсем деймін. Жақсы. Біріншіден біз енді қазақ халқы, дініміз ислам болғаннан кейін, мұсылман болғаннан кейін біз дін мен дәстүрді ұштастыра білген халықпыз. Тойды бірінші некені жария ету үшін жасайды. Неке жария етілгеннен кейін ол қарыз. Неке қиылғаннан кейін оны жария ету керек. Яғни хабар ету керек. Елдің бәрі жаңағы туған туысқандар, атана, достар білу керек. Ол дін бойынша. Екіншіден жаңағы атананың ол армандағаны ғой, баланың дүниеге келгеннен бастап, қазір өзім ана атандым, екі баланы. Қазір дүние келгеннен бастап осы баланың қызығы мен тойына куәгер болсам деген ниетте ғана жүреді. Сол себепті жасау керек деймін. Ал екіншіден енді өз басымды айта кетсек, біз тұрмыс құрып жатқан кезде тойымызды атап өттік, жасадық. Енді менің жеке пікірім бойынша орташа деңгейде, яғни біздің тойда керемет жұлдыздар, керемет атақты даңқты тамада болған жоқ. Өзіміздің Талдықорған қаласының орта дәрежелі тойды жақсы жүргізе білетін асаба болды. Біз кредит алдық. Ол кредитті алуды шешімді біріншіден менің жолдасым ата-анасымен бірлесе отырып шешім қабылдады. Оған мен өз қарсылығымды, назарлығымды білдіруді мысалы орынсыз деп білдім. Себебі ол той өз еркінде, қыз ұзату менің ата-анам мен менің еркімде болды. Тойда менің атамның атын алынды, бірақ та менің жолдасымның жауапкершілігі ата-анасына деген сыйласымды, құрметі соншалықты. Осы 3 жыл болды, кредитті өзі төлеп келе жатыр. Бірақ сол кредиттің несінен, салдарынан ұрыс керіс жоқ. Өкінішке орай үзіліп кетіпті. Жақсы, сіз айтпақшы, жаңағы тойда несие алу, той жасау үшін сол жайлы бізде шағын сюжет көрейік.
50 мың теңгені де жаптық. Осымен 30 мың теңгені де жаптық. Алло, сәлеметсіз бе, Дәурен Нұрланұлы. Осы айдағы несиеңізді төлеуді ұмытпаңыз. Иә. Жарайды. Сағат 2 кешін төлеп қоямын, иә. Жақсы. Үйленемін деп кредит алдым. 5 жыл болды. Әлі жапқан жоқ. Алло. Алло. Алло, сіз мені естіпсіз ба? Алло. Алло. Иә, жақсы. Медет мырза, егер де кредит алсаңыз, осылай жүресіз жаңағы жігіт сияқты. Құлап шамды. Егер әйелім соған лайықты болса, неге жүрмеске? Жақсы, енді бұл жерде енді талқылайық. Тойдың барысында жаңағы той бастар деп жатамыз. Фото зона дейді. Міне, ол да артық нәрсе мысалы, иә? Тойда жаңағы той бастардың ішінде бірінен бірі асыру үшін әртүрлі той бастарлар қояды, иә? Одан кейін тортсыз той өтпейді. Мысалы, қазір мына торт 179 мың теңге тұрады. Мына жігіт пе десе? Жоқ, қазір көрсет. 179 мың доллар. Міне, Шымкент қаласында бір тойда. 179 мың теңге ме просто? Қалтасы көтеріп тұр. Доллар, кешіріңіздер, доллар деп тұр. Себебі мынандай болса, вот сияқты алуға десе. Бұны қалай жейсің? Шымкенттегі тойда тортты әлгі күйден айтады ғой халық. Жасай берсін, жақсы, міне осы қалай торт шықты, қазір бірінен бірі жарысып, неше түрлі осыған ұқсастырып, мен бірнеше тойда болдым, иә, осыған ұқсастырып, үлкен қылып, зәулем қылып торт жасайды. Оның да бағасы, енді 179 мың доллар жаңа болмаса да, біраз ақшаға миллион болса да, 2 миллион болса да аз емес қой мысалы. Енді алып кетеді, бәрі алып, тапсырыс беріп жатады. Сол сіздер үшін жаңағы сұрап па? Әрине сұрап. Просто мына кісі жаңағы жасаған кісінің өзінің қалтасы көтергендіктен сондай тортқа. Мейлі ол бұл кісі жасады, бірақ бұл сұрап деп білмейсіз бе сіз? Сіз қолдайсыз, иә? 179 мың доллар ойлаңызшы. Оған дейтін екі үй алу. Жоқ, мен қолдамаймын ондайды, әрине қолдамаймын. Енді ол кісінің жаңа ақтап тұрсыз ғой. Өзінің несіне байланысты ғой. Жоқ, иә, расымен сондай ақша болып тұрса, мысалға көбісі айтады ғой, арабтар тоже мысалға мақтанша халық деп, иә. Бірақ егер шынымен де жағдайың болып тұрса, неге соны жасап қалмасқа мысалға? Сұрапшылдық болғанның өзінде де, мен мысалы сондай жағдайым болса, сен де немді де беремін, зекетімді де беремін, садақамды де беремін. Мысалға балам үйленіп жатса, оның да тойын өзіне сай қылып, заманауи қылып жасап берер еді. Талғамға талас жоқ дейді ғой, жағдайым болса егер. Жақсы, енді жігіттер былай қылайық, иә. Бағанан бері айтылып жатыр, той деп жатырмыз, тойдың көлегі, тойдың жаңағы парыз қарыз деп жатырмыз, иә. Өздеріңіз үйлендіңіздер ме? Жақсы. Ой, біз енді сұрап қойдық. Сізден бастайық. Білімдіміз ғой біз. Жасыңыз нешеде? Жасыңыз 30-ға келді. Сіздің жасыңыз? Мен бойдақпын. Жасым 27-де. Тағы да үйленемін деген негізі қаржы мәселесіне келіп тіреліп жатыр. Алла жазса бір 3-4 айдың жобасы үйленіп қаламыз, шаңырақ көтеріп қаламыз. Сіздердің жастарыңыз? Мен Медет Рахымберген деп реклама жасап жүрсің, иә? Инстаграмда жақсы қыздар болса қосылыңыздар деп. Медет, менің есімім Медет, 20 жасым 27-те. Енді үйленбей жүрген себебім біріншіден оқыдым. Екінші оқуымды осы Астанада шабытта бітірдім. 26 жасымда, одан кейін енді осы 1 жыл болды жұмыс жасап жүргеніме. Енді көреміз. Ендігі мақсат 30-ға дейін үйлену, бұйырса. Бірақ енді көбіне банаға брат Серболат. Серболат сияқты қазіргі жастардың көбісінің проблемасы сол қаражат. Біріншіден шаңырақ негізі. Шаңырақ сол мысалға сол проблема, сосын банада қаражат қой енді. Сол отпа ата-ана мен тұрмайсыздар ма сонда? Ата-ана Атана Атырауда қыз. Жоқ, мен мысалға мен үйдің үлкенімін, маған менің әрине ұялсам атанамды алдыртар едім қасымда. Қазір енді менің көп арманның бірі сол әке анамның қасында болу, күнде солармен қыдырып, күнде болмаса да сол қолым бос уақытында қыдырып жүргім келеді. Сіздің жасыңыз нешеде? Мен 50-дің жартысында деп айтуға аузым бармай жатыр. 25-темін, бірақ үйленген жоқпын, бірақ осы жақында сөз салып қойдым, бұйырса енді деп осы 2019 жыл деп отырмыз. Қалай сөз салдыңыз? Ерекше бір
торттың ішіне жүзік салып. Жоқ, дізеге отырған жоқпын. Дізеге отырған жоқпын. Сіз қарапайым кәдімгі киноға кіріп шықтық та, сосын далаға шыққан кезде хан шатырдың алдында екеуміз кетіп бара жатып, достарымыз жаңағы айтқандай достарымыз көмектесіп барлығы сол жерден түнгі 12-де туған күні болған. Жүрек салып, гүлдерін алып келіп. Достар болды ғой, иә? Достарым қасында. Одан не керек? Одан да романтика. Иә, одан артық не керек? Иә, сол ал енді үйленеміз деп енді бұйырса тойға дайындалып жатырмыз. Ақырындап енді әкешем бар. Олар Ақтөбеде, жаңағы медеттік Атырауда болса, біздікі Ақтөбеде. Енді мен ол жақта әкешеммен қалмаған бірден бір себебі, енді мен осы жақта 2007 жылдан бастап Астана қаласында оқыдым. Мен де алдыңғы жылы шабытты бітіргем домбыра мамандығы бойынша. Енді міне осы жақтан үй алып, үй болып, бір жыл негізі Ақтөбеге барғам, әкешем қасында болып жүрген кезде ата-анамда өздері айтып, атақ сен оқыған жеріңе бар, сол жақтан шамалы таныстарың да, ұстаздарың да сол жақта, сол жақтан егер жағдайымыз жақсы болып кетіп жатса, біз сен қасыңа көшіп баруға біз қарсы емеспіз, біз сен қай жерде сол жаққа барамыз деген. Демек Ардақ мырза жақын арада шаңырақ көтергелі жатыр. Кредит алма, ойбай. Бәрекет, менің есімім Ақниет. Мен үйленбегенмін, жасым 25-те, бойдақпын. Енді неге үйленбей жүрсіз? Неге дегенде мен оқуды аяқтадым. Жаңағы приоритеттер дейді ғой, адам өмір жолы приоритеттер болады. Әртүрлі нелер. Мен енді жаңа Кипрде Америка Құрама Штаттарынан келдім жақында. Енді байқағаным, мен енді үй проблемасын басқа нәрселер шешілді деп ойлаймын. Шешілді. Негізі енді приоритет үйлену ма деп ойлаймын. Мен ішкі дайындығымда бұған келетін сияқты өзімше. Қыз бар ма? Жоқ, әзірше. Иә. Негізі сіздер айттыңыз ғой мысалға да, Қайрат пен Жұлдыз біреу 18 жасында, біреу 19 жасында үйленіп отау құрған екен де. Негізі сол адамның басында бір кез болады, кәдімгі шын махаббат, бір өзі бір қайталанбайтын махаббат болады. Сол кезде үйленіп кеткен дұрыс екен, менің негізі көзім жеткен сол. Менде де сондай болды да, бір 20 жаста бір қызбен жүрдім өмірімде, бір ақ рет жүрдім. Сол қызбен кәдімгідей махаббат болды. Одан кейін мен Астана кетіп қалғаннан кейін арамыз суып жүрмей қалдық та. Сосын енді қазір қыз көріп қойғаннан кейін, ол біраз жігіт көргеннен кейін, одан кейін шаңырақ көтеру қиын болады. Сол болып тұр ғой, вотна біліп тұрсыз. Жақсы, құрметті қонақтар. Медет мырзаның айтқаны біздің көріп отқан, тамашалап отқан жастарымызға құлақтарын артын алтын сырға, біз шағын жарнамаға үзілеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізге хабарласқан көрермен бар. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Сіздердің жаңағы көріп отырмын, 20 минут бұрын қостым. Осы менде бір сұрақтарым бар еді, айтсам. Кімге сұрақ қойғыңыз келіп отыр? Ну, өз осы бүкіл осыған жеке неге ойым. Прям осы жерде. Біз енді мен өзім той жасаған жақтыртпадым да негізі. Ондай қызықпаймын да. Жақтыртпайсыз ба? Кешіріңіз, жақтыртпайсыз ба той жасағанды? Ну, қызықпаймын той туған күн дегенге. Сон мен өзі қызыммен жүрген қызыммен сұрастырдым да, егер сен той қаласаң, мен той жасап берейін. Бірақ кешіріңіз, әне арақ шарапсыз дедім, арақ болмайды там. Ну, халал той деген секілді. Ол енді біраз ойланып та айтты, енді той жасамай қой. И мен үйге әкесіме барып айттым. Мен қызбен сөйлестім, екеуміз кеңес, ақыл кеңес, бірге шешімге келдік, той жасамай қояйық деген. Жай шағын үйдің ішінде егер әкесін шақырып дегендей. Сол әкесім ренжіп қалды. Неге ол біздің парымыз ғой, анама мен айттым, ол не қыласыз? Ақша қаражат бар. Кетет шағын тойға. Ол кредит алып, шашылып, сұрақтан ол не қыласыз? Болмайтын билеп. Сосын маған айтты, енші той жасайық, бірақ халал дейді. Жай солай болсын. Сосын тағы да бір адам келіп айтып отыр да, типа той болсын, арақ шарасы ол ішіне кетпейді. Бір жылда бір келеді, өмірде бір келеді, қуаныш емес деп мен айтамын. Бір жылдық қуанышты какой-то бір арақ шараппен тойлайды, сосын өмір ақы кредит төлегіміз келмейді, ондай қарсымын деймін да. Ол да дұрыс. Сол олай істеп жатсам, ол әкесем айтады да, ол сен не проблема емес қой дегенде айтып отыр да. Мен айтамын, қалай егер менің проблемам болмайды, егер сіз болмайтын, мен мысалы мен қуаныштымын қызыммен, ол маған сол жеткілікті. Ол да қуанышты, мені тапқан сол жеткілікті. Той жасап, елдерге реклама жасап, ойбай мен ол үйленіп жатырмын, не қыласыз сол кісілерге қажет емес қой десем, сол түсінбейді да сол. Жақсы, құрметті көрермен, сіздің сауалыңыз қандай? Сауал енді сол
Біздің тақырыпқа келіп тұр ғой, сол несі. Сау бол. Сарапшы ретінде сен Болаттан сұрайық. Той бөлек, толған күн бөлек. Жаңағы тойға қарсымын, толған күн жасауға қарсымын дейді. Енді тағы да бағанаға айтқандай мәселе ғой. Той жасаған дұрыс, жасаңыздар. Үйлендіріп, әрбір салт бойдағымызды, адал аспенен тойлайық тойларымызды. Ұмытып, қайдағы жайдағымызды жайбырақат жұрт болайық, жайдары жүзді дейді. Жақсы сөздер ғой? Иә. Той жасаған дұрыс, той жасаңыздар. Бірақ енді бағанағындай шашылып емес, расымен де көрпеңе қарай көсілдедіңіздер. Ысырапшылдыққа бармай. Той деген ол керемет нәрсе ғой, той жасамай қалай сіздер үйленесіздер? Бағана неке қою ол деген некеден кейін барша жаңағы жұбыңызды, әйеліңізді барша ел жұрттың алдында емес, ағайын туыс, жақын жолдастар, тума туыстардың алдында көрсету. Той жасаған дұрыс. Оны дұрыс емес демеңіздер. Дұрыс. Мен қосылам бұл кісіге. Жақсы, жаңа жарнама барысында сіз бір сауал қойдыңыз. Егер жігіті жоқ болса деп. Қалай? Жігіті жоқ болса деп бір сұрақ қойдыңыз ғой жігіттерге. Қызы, жігіттерге жігіт жоқ болса деп пе? Қыздарға жоқ болса. Жаңа айтты ғой, бұл кісі 25 жасқа келіп үйленбесе, ол жау деп. Сіз айтыңыз ғой. Ол атам, Бауыржан Момышұлы атамыздың сөзі. Соны айтып жатыр да, 25 жасқа келмей, яғни 25 жасқа дейін үйлену керек деп жатыр. Сол кезде айтып жатыр да, егер 25 жасқа дейін өзінің жұбын таппаса, кез келген адамға үйлене сала ма деген сұрағым болды. Жоқ, сізге мысалға сіздің өзіңіздің тарапыңыз бар. Мысалға ол махаббат деген ол күшті нәрсе, ол тылсым дүние деп қойып кетсін. Мысалы, кез келген адамға тұрмысқа шыға салмайсыз ғой, дұрыс па? Сіздің өзіңіздің кішкене бір ішкі неңіз бар. Оны айтасыз оны. Бізге айтып жатыр, 25 дейсіздер неге күйеуге шықпадыңыздар. Иә, соны айтады. Жаңа жігітіңіз болмаса не істейміз? Асығыстық жоқ. Біреуге ерте, біреуге кеш келеді. Барлығымыздың алдымызда жазылған бір жігіт тұр сіздерде. Сіздерде бір қыз тұр десең. Жоқ, мен мана эфирден тыс айттым ғой, бана мысалға кез келген қыз болсын, жігіт болсын, өмірінде бір шынымен де бір қатты сүйіп, несейтін ғашық болған адам болады. Сол кезде сенің ішіңде бір арам ой болмау керек те, мен бұдан артық жақсы адам таба аламын, немесе мен бұдан да жоғарыға лайықтымын деген. Себебі сол, сен сол адамнан кейін мысалға бір жыл жүріп, екі жыл жүріп, одан кейін мысалы жүрмей қалсаң, сен қалған адамдарды соңғы адаммен салыстырмалы түрде қарап бастайсың да, сонымен жүре бересің, жүре бересің. Негізі махаббат келген кезде үйленген дұрыс негізі. Басып қалу керек қой. Иә. Ермахан мырзаға мен сұрақ қойғым келіп отыр, сіз енді тойда көп жүресіз ғой. Тойда жүрем, бірақ аппаратурада отырам мен көп. Иә, сол кезде сырттан қарап отырған кезде ерекше тойлар сіз үшін қандай болып өтеді? Бірінен бірі қазір өтіп жатқан тойлар бар ерекшеліктерімен. Үйлену тойы, көпсінде үйлену тойлар. Үйлену тойында? Үйлену тойлар. Қандай ерекшеліктер бар үйлену тойлар? Торт жағынан, беш парамақ алып берген, билеп тамақ бергендер. Астыда билеп алып келем? Айналдырып келетіндер бар ғой, айналып келетін сол. Официанттар деген сол ғой, не жасап, кәзірі жасай ма білмесе. Сондай әдемі тойлар бар өзі. Ал отырған екі жастың жерін жаңағы дастархан барысын немесе соның көбесін безендіруін. Ол да бар, иә. Қазір де сол трендке айналды ау деймін, иә? Ондайға да көп мән береді қазір. Не только екі жас, әр қонақтың өзін столының бүкіл мейрамхананың іші оформление барлығына мән береді. Қазір айтады, тірі гүл қалаймын, тірі гүл, өлі гүл керегі жоқ деп. Сонда ол тірі гүлдің безендіру үшін қаншама қаражат керек? Әрине, бір күндік 5 сағат болады. Кешік билет қойға. Кешік билетін қонақтарымыз бар. 5 сағат болады. Сол 5 сағаттың ішінде осындай шашылу деген. Иә. Ұсыраптық деп ойлаймын енді жалпы өзім. Просто тойды күшті қып өткізу керек та, ысырапсыз. Компактный вот. Серболат сайты отыр. Компактный дедік жарайды. Қанша адам? Мен өзім өз басым ойлаймын, енді тойға бір свадьбаға 150 болса, былай жетіп жатыр. Қосыласың ба? Ең жақын дегендеріңіз шақырып па? Иә, мен қосыламын. 150 адам болса, анда тілектерде айтылады, ойындарда ойнатып үлгереміз. Негізі билерде бар. Болмаса жаңағы 300 адам, 400 адам болса бітті, кеттік. Чисто тілектер үлгеру керек. Адам бір-бірін тыңдамайды. Жиналыс болады. Жиналыс болады. Серболат, мысалға бағанағы айтып жатыр ғой, мысалы неше түрлі қымбат не қылады, мысалға бизнесмендерді шақырады деп, иә? Негізі сен де тойда жүрсің ғой. Кейде сондай қымбатқа мысалға жасаған тойдан гөрі қарапайым достарымен, достардың көңілімен сондай өткен тойлар қалай күшті болады, иә? Өте дұрыс айтып отыр. Ең бастысы көңіл ғой адамның. Көңіл, иә. Ағайын тума достарың бәрі қолдап
Бар, шын көңілден істе, содан артық той жоқ негізі. Көңілмен барса, шын ниетпен, шын көңілмен, онда той өте қызықты өтеді. Кез келген тойыңды көтеріп алуға болады деп. Сосын салаттарың дұрыс болсын десе. Ең соңында сіздер енді тойды істеуге бәріңіз келісіп жатсыздар ақыр соңында, иә? Бірақ қараңыздар енді той көйлегін кию қыз үшін арман. Иә? Бал айына. Арман. Енді оның бәрі арман қыз үшін, қыздар үшін, қалыңдық үшін. Ал жігіттер тарапынан сіздер егер де бал айына барамыз деп жатса, тойдан бас тарта аласыздар ма? Той жасамай, той жасамай бал айына. Жоқ, білмеймін, енді мен өзім бір жатқа ғана қаражатыңыз жетіп тұрса. Мен дәстүрлі өнерде жүргеннен кейін мен өзімнің жанымнан сөйлеймін. Мен дәстүрлі, мысалы, ол бұрынғы ата-бабамызда болмаған шығар, онда шетелге барып демалып келейік, ойбай бірден. Мысалы, ол аталарымыз әке-шешем көрмеген затқа мен неменеге олардан артық болып ол жаққа қарай талпынуым керек деген сияқты нәрсе ғой. Егер екеуміз одан да тойымыз жасап, одан кейін мүмкіндік болып жатса, мен де шетелге шығып тұрамын былай өнердің арқасында. Сол өнер саласымен бір өзі кезегімен болады, келеді, ол оны да ойлау керек негізі. Не той, не шетелдесе, қайсысын таңдайсыз? Мен тойды таңдар едім әрине. Бірінші тойды өткізіп алып, одан да жаңағы көрмегендерге. Ал сүйіктіңіз балайына барғысы келсе үшін? Сүйіктім балайына барғысы келсе. Қайда апарасыз? Бурабайға барамын. Өте дұрыс. Мені де балайында Қайрекең Бурабайға апарған. Сол мысалы шетелге кетсек, ол деген қазақ 2007-те ол. Біздің ұлтымыздың жаңағы теңгесі, яғни жаңағыдай ол уже басқа жақ, экономика жағы басқа жағы. Шетелге ақшамыздың шашылуы басқа жаққа кетуі. Экономика жағынан басқа жаққа. Бурабайға барсын, Балқашқа барсын. Я Бурабай Балқаш Өскемендегі қатон қарағайғандай ой дүние. Негізі деймін, біз мына жерде талқылап жатырық мына мәселені. Бәріміз өз ойымызды айтамыз, бірақ айналып келгенде мына экранға студияда бәріміз өзіміздің ойымызды айтып жатырмыз ғой. Енді сіз шетелге қарсымыз дейсіз. Жоқ, қарсымын деп айтқан жоқпын. Бірақ айналып келгенде сыртқа шыққан кезде қалтаңыз көтеріп тұрса, сіз де барасыз ғой, мойындаңызшы. Не шетелге жетеді деп тұр, не тойға жетеді деп тұр. Дұрыстап тыңдау керек сұрақты. Жақсы, сіз қаражат бірақ нәрсеге жетіп тұр. Шетелге деп айтасыз ба, жоғалды деп той жасаймын дейсіз ба? Мен былай жауап беремін. Менің болашақ жолдасым қалай дейді, солай істейді. Не той, не шетелде өзі таңдайды, болды, солай болады. Мен айтқан сөзім қарсы болмас. Жоқ. Неге қарсы болмаймын, егер де мен оны жақсы көріп, сүйіп тұрсам? Мне кажется, сіз экранды отырсыз. Жоқ, бұл кісі білемін мен десең. Ондай адам емес, ондай емес. Кейбір жандар мен білетін отбасында тойын шетелге жасайды. Ол шетелге тағы туысқандарын алып кететін. Самолетпен алып кетеді ғой, шығу үшін. Сол жақтан жататыны бар, ішетіні бар, жейтіні бар, одан кейін мейрамханасы бар, той көйлегі. Мен жағдай жетсе жасар едім. Жағдай жетсе жасай берсін. Әрине. Неге қорықпасқа, олар көрген жоқ мысалға. Красиво жить не запретишь дейді ғой. Демек, қазіргі біздің жастардың жаңағы шетелге, кешіріңіз Жұлдыз, шетелге қосылғаннан кейін, той жасап болғаннан кейін кредитім болмағанда ақша жинап баруға болады. Бірге баруға болады. Кейін де баруға болады. Маған мысалы сондай ұсыныс жасаса, мен айтатын едім, шетелді кейінге қалдыруға болады деп. Мүмкін тойға келген қонақтар путевка бере ме, подарок бере ме, сонымен кетіп қаласың. Жоқ, енді қазіргі мен жастардың пікірін білгім келді. Себебі көбісі жаңағы той ғана жасап қоя саламыз деп айтады ғой. Оны үлкен дүркіретіп үлкен той жасайды. Ал енді соны шағын қылып, жаңа өзіңіз айтпақшы, компактный деп жатыр ғой, сол шығынды шетелде де жасауға сіздер қарсы емессіздер, иә? Иә. Қалай қалай? Жаңа айтып кеттім ғой, шетелде той жасайды. Бірақ туысқан бәрін жинап алып кетеді, соған қарсы емессіздер. Шағын ғана. Егер жағдайым болса. Жоқ, жағдайым болса. Енді мұнда дүркіретіп жасаған қаражатты сонда жұмсағанда бірдей ғой. Жоқ, енді кредит алып, точно кредит алмай өзің ақшаң жетіп тұрса, апар. А енді кредит алып, жоқ, енді кредит алып ан жаққа барып жасайтын болсаң, ол енді кішкене ойласаң. Жоқ, сіз жаңағыны осындай болса да кредит аламын дедіңіз, какая разница, осы жақтан ал, ан жаққа ал. Сол түбіне келгенде екі бөлек сұрақ шатастырмаңыздар, екі бөлек нәрсе ол деген. Жақсы, құрметті қонақтар, келіп пікір білдіргендеріңіз үшін алғысымды айтамыз. Біздің той жасау негізі қарыз ба, парыз ба? Құрметті көрермендер, бүгін көтерген тақырып сіздерге кішкене болсын ой салды деп сенеміз. Ал таңдау жасау өзіңізден әрине. Дәл қазір эфирде Ақпарат, Ұлттық арнада жүздескенше аман болыңыздар.